Достар, сіздермен бірге мен, Сұлтан, және қасымда Жасұлан. Біз, короче, ауылдан көшіп кеттік. И сосын андай обсидиандарды алып алдым мен. Короче, ауылдан көшіп, біз осы жерге келдік. Өзіміз енді осы жерге үй соға бастайтын боламыз. Сұлтан, верстак қалып кетті ма? Иә. Верстак жасап алсай. Верстак жасап алмасам. Керек болып тұр да. Біз соғып алайық андай үйімізді әдемілеп бір. Сұлтан, ол жер қора, сондай жерлер ғой, түсін ба? Е, Жасик, бір домалақ қылып істейік та. А? Жігіттер, біз ше, ана үйді қалай істесек, тура сол үйді жасай қал, иә? Сол кішкене дөңгелек, білесің бе? Сол ше? Тура сол үйде. Иә, дөңгелек та. Давай, давай, давай. Мына жақта мынау болады, қазір мынаны тастаймын. Үйімізде, короче, бүгін осы болады. Мына мына жақта есік болады. Жеге бір. Үйімізді істеп аламыз. Үйді жасап жатыр енді. Енді одан да дөңгелек жатып, жемей қалуымыз керек. Екіге бөлеміз ғой, алдымызда ғой. Неге бұл ойынымызды ойнап жүрген 30 билет тұрсын енді. Мод болды да, андай еді. Сразу жерде ерітіп, мен одан емес. Иә, көрсетейінші. Міне, көресіңдер, guys. Мирдо, мир, міне, көрдіңдер ма? Мирнода тұрған жоқ. Нормальныйда тұр. Міне, көрдіңдер ма? Даже зомбидің өзі дәлелдеп беріп жатыр мына жақта жүріп. Саған тиіседі. Тиісіп көрсінші, басын орап орап, орап орап. Орап орап. Мә, Жасик, ұйықтайықшы. Да? Иә. Ева, мен қазір. Мә, менде төсек бар. Саған ақ болған. Ойбай. Мен төсегіме жата алмайсың. Ал, достар, міне, біз мына жақта өз наямызды жалғастырып жатырық. Мына жағын өйстіп жасауды ұмытып кеттік. Өйстіп өйстіп жасап алдық. Сосын бәрін өртеп. Ах, міне. Сосын мынаумен. Мә, сосын ағашқа барып қайту керек ше, Жасик. Бір миллиард ағаш жинап алу керек. И сосын үйімізді жалғастыру керек. Ағашым бітіп жатыр уже менің. Жасап тастайық сөйтіп үйімізді тез тез. Анау бірінші этаж андай малмен анандай ғой, иә. Ортасын бөліп қоямыз, болды. Ал төбесі болса, үй білетін шығарсың. Иә, бұнда бар жеге. Міне, көрінбей, өйстіп жаба бер, болды. Төбесін көтермей ақ қой, иә. Мен қолдан бітіп баратырмын. Қолдан Бір бітіп. кішкене қараңдар, жалғастырамын. А, қазір булыжник бітсе ғана. Блогымыз. Блогымыз бітсе, блок жинап онша жалғастырамыз. Давайте. Менде 18 ақ болды. Менде де таусылды. Сен жаңа берген ағашымды жинап келемін. Мына менде таусылды. Мен жинап келемін. Мә, Жасин, көтім желін емес қой, қарасай. Е, мына жақта бір ағаш бар ғой. Е, менде 19 дубовый доски бар екен ғой. Болды, қойдым. Мен ағашқа еще ол мынандай ағаш, иә? Мынандай ағаш қырқу керек, иә, ол? Иә, сондай. Мынандай, Жасик, мынаны жабайын ба? Жауып жол. Мына жақты жауып бастайын, жауа берейін. Үйімізді оп, оп, оп. И оп, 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 оп. И оп, и оп. И бітіп қалады. Дерзкий. Кетті, мен ағашты жинап кетейін мен. Давайте, достар. Жеке, мына жақтан жүгіріп келе жатқанбыз, алдымыздан портал шығады ғой. Мына жақта ағаш та қызық емес болып қалды. Еще төбесінде алтын бар. Ағаш шешінді. Сыныпта не бар? Тоқта, ашпа, бірге реакция бұзу керек. Реакцияны білдіртпе, реакцияны білдіртпе, жеге. Реакцияны білдіртпе, өздері көріп и реакцияны білдірткен. Е, лопата, күрек, 95 мың, 90 күрек. Сұлтан, аналарды алмайсың ба? Обсидиан, а? Жоқ. Нелерді? Тұр ғой. Мыналар ма? Жоқ, ішін ашып баршы. А. Е, екі спичка, бір спичканы сен ал. Болды, жеге. Еще төбесіндегі ана алтынды алып алу керек. Көрдің бе, төбесінде алтын тұр ғой. Хоп. Мен ағаштарды іздей беремін. Oh, my friends, friends болдым мен. Ах, жетпей Мен, қалады. короче, үшінші, төртінші класс. Оба. Болды, алдым. Енді зытам ағаш жинауға кеттім. Болды, жеге, міне, мен миллиард ағаш жинап келдім. Міне, и міне, и міне, и ойбай, и міне, Бұл бүгіннен бастап, жеге, міне. Бұның аты тез Майнкрафт деген. Оны өзім кейін өзім ашамын. Сол кезде сен қатысасың ба? Или өзім ақ бір өзім алайын ба? Тез Майнкрафт деген. Е, болды. Ана өзіміздің үй сияқты істемей ақ қояйық та. Тек осы бір этаж ғана болсын. Давай. Ал жандарына ол жаңағыдай істей саламыз. Қора мал қора деген сияқты, ше. Простой үй бола берсін да, иә? Болса, бірінші этаж склад болсын. Екінші этаж өзіміз тұратын жер ма? Иә. Мен де еще түсіп кетті десең. Наоборот, бұл жаққа есік жасасай. Айбы, сен астын не істеп тастағансың, е? Енді қалай кіреміз бұл жаққа, Жасик? А? Алмаз. Осындай ғой, а? Онда ана мына аяғын сындырып қояйық. Видео қосып па? Иә. Е, осы. Так, видео өшіріп қойдым деп тұрса. Міне, Жасик, қарасай, міне, кіретін жер осы болады. И екінші шетті де істеймін. Жеге, міне, біздің өміріміз сол үймен бітіп жатыр. Үйді тез бітсек қазір, қараңдар, жеге. Түк. Жеге, міне, короче, біз үйімізді біттік, осындай болды. Әрең дегенде терлеп терлеп істедік. Сендер уже көп уақытымыз кетті. Сендерге оңай ғой. Бізге қиын. Ай, еппар. Ана жаңағы жаңа түсірген едім ғой. Уже 4 күннен кейін, міне, енді істеп жатырмын. Просто салдық ана видеоны, и сосын уақытымыз болмады, и сосын 4 күннен кейін салдық видеоны. Мә, мен факел алдым, кеттік, как білейін. Міне, жиі алып келе жатырық. Ал енді кеттік. Факелдерді қояйық, нанымызды жеп алайық. Ал кеттік біз, ал кеттік, ал қазақ кетті, оянды алға. Не деген жиналып жатыр мына жақта, жеге. Ал, достар, мінекей, біз кетіп бара жатырмын мен. Мә, ана жақтарда да бар екен, қазып алайын дауымды. Тағы да мынаны да қазып алайық. О, о, тағы да бар. А, кеттік, кеттік, а. Ей, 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 оба. Жайлап қойып, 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 бір қадалып бір жерге миымды ашты өзі. Кеттім мен, бұл алмаймын ана. О, алдым да, міне, осындай кездесу керек қой осы. Айбай. Уже, жеге, мен анау видеоны салғаннан кейін 4 күннен кейін барып қайттан салып жатырмын ғой, міне, жалғасын. 4 күн бір демалып алдым да, ары қарай шықтым ғой. Жасұлан екеуміз үйімізді жасадық. И 4 күн демалып алдық та, міне, келдім мен. Ал енді алма екен бір шақты, короче. Е, скелеттер жүр, не, скелет жүр. Ай, көтенім, ай, көтенім. Ай, крысака ұстап алсам ше, басың. Ой, мә. Ой, ой, мә. Молодец. Кеттім, барайын енді қайтты. Жеке, біз, короче, өзіміз қазатын боламыз. Біз бұны өзіміз қазамыз. Бізге аяқты қазып тастаған. Тағы жұмыр. Жеге, қазып келе жатқан жерімнен капитан шықты. Капитан, мен сені қолдаймын. Капитан, мені жібер. Капитан, маған тиіспе. Капитан, тиіспеймін деп уәде бер. Капитан, мен сені әйтпесе өлтіремін. Капитан, мен крысам. Капитан, мен әдемі сені өлтіріп. Е, боқ. Ұятын жоқ екен ше. Құдық. Епа, көтімді дір еткізді ғой мыналар. Е. Мына жақтан алмаз табамын ба десем мен. Е, анау астынан ше. Е, қорқынышты де. Е, молодец, қаш енді. Жүгір, көтімді дірілдетіп жатырсың да. Мама. Ма, э. Алға, аттан қазақ бұлақ, алға кеттік. Кеттік, кеттік, жиги, жиги. Oh, my friends. Тук тук айтып үйге қайттым. Таң. Жиги, короче, ше, менің үйімнің жанында осындай қарлы жерлер бар да. Короче, жиги, енді мен ше бар емес па? Осы жерде қарасаңызшы, көп не деген заттар. Кеттік, ал, жиги, осы жерлерді іздеп. Алмаз! Епа, алмаз! Ема! Жиги, алмаз таптым, бүгінгі біздің анандай. Е, жиги, енді біз мына жақта сол жүрік. Көтіміз дірілдеп, енді жегейін осындай. Еме, мыналарды алмай жүрмін ғой, алу керек е, болмайды. Осы суға ше, аламын. Нет, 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 нет. Ей. Oh, my friends, көтім құрдаш болды. Сендер жақтан алмаймын болды. Толған мынандай ғой. Ё-моё. Дегенмен до конца жылжимын. Жылжимын. Сен де керек емессің, жанында сулар тұр. Кеттік. Фтка, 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 пум, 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 пум. Шахтаны мен таптым ғой, жеге деп па. Вообще мусор. Сен көп. Кеттік, достар, домалақ бастар, бастарыңға лайк. Жеге жетіп алайын қазір. Төбеден енді алмаз бар ма деп қарап қою керек. Не, ну вообще? Жеге. Шоу. Мен мына жаққа мінем. И сосын Ей, не? қарашы ше, ағаш тұр ғой. Иә, біліп айтып тұрмын сол. Көтенім бо. Е, жеге, сендер мені бар емес пе? Забрика, забрика. Сіздер мені сіздер Болғанмен мен және Жасұлан. Жасұлан және Сұлтан және, ой, сау болыңдар.